Ал Қазақстан халқының 13,7% кәсіпкерліктің белсенді тобына кіреді екен. Мұндай қорытындыны джем деп аталатын алғашқы ұлттық жобаның зерттеу нәтижесі көрсетіп отыр. Бұған қарап, ел экономикасының тиімділігін Бразилия, Аргентина, Мексика, Малайзия және Түркия сияқты озық елдермен қатар қоюға болады. Кәсіпкерліктің жабылуы жағынан да Қазақстандағы көрсеткіш өте аз. Оның 2,9% ғана өсімін тоқтатуға мәжбүр болыпты. Сонымен қатар, елімізде кәсіпкер имиджіне деген оң көзқарас қалыптасып отыр. Оны халықтың 70% қолдаған.